Barşanızğa selam. Menin kanalıma hoş geldiñizder. Mınanday dämdi, jumsaq bolıp, soçni bolıp pisetin samsanı dayındaytın bolamız. Videonu soñına şeyin tamaşalañızdar. Men burun samsanı jasap jürgende kate dürs emes reseptpen jasap jürgen ekenmin. Endi men sizlerge küşti жасау жолы өте оңай, жақсы, керемет рецептпен бөліскім келіп отыр. Видеоны соңына шейін тамашалаңыздар. Пісірген самсам күтірлеп, сочни өте дәмді болып піскен. Самсаның қамырын дайындау үшін 700 грамм ұн керек, 400 мл су керек және 1 қасық тұз керек. Тұзымызды суға араластырып аламыз ергенше. Содан соң тұзды суымызды ұнға құйып, қасықпен араластырып аламыз бірінші. Қасықпен араластырып болған соң, қолымызбен қамырымызды илейміз. Міне, қамырымызды илеп болдық. Қараңызда қолға жабыспайтындай болу керек. Енді осы қамырымыз 10 минут тұру керек, демалып, осы бетін жауып қоямыз. Міне, 10 минуттан соң осы қамырымызды екіге бөліп аламыз. Бізге осы қамырымызды беш бармақтың жаймасында етіп жаю үшін екіге бөліп аламыз. Енді осы бір қамырымызды беш бармақтың жаймасында етіп, оқтаумен жаямыз. Жұқа етіп жаямыз. Міне, беш бармақтың жаймасында етіп, қамырымды жайып шықтым. Міне, осындай жұқа болды. Енді осы жайманың қамырдың үстіне еріген сары майды жағып шығамын. Міне, жаймамызға барлық жеріне түгелдей сары майымызды жағып шықтық. Енді осылай етіп жайманы ораймыз. Енді пышақпен осылай етіп кесіп шығамыз. Қараңыздар, міне, оралған. Енді осының үстінен осындай етіп бастырамыз. Содан соң пакетке салып, холодильникке 10 минут қоя тұрамыз. Енді оған дейін біздер салмасын дайындай береміз. Менде міне дайын фарш, тұз қосылған бұрыш қосам, асқабақ және пияз қосып араластырып дайындап қоям. Енді міне 10 минут холодильникте тұрған қамырымызды алдық. Енді осыны оқтаумен жаямыз. Салманы салдық. Енді мен өзім ең оңай түрі осындай етіп төрт бұрыштетіп самсаны түйіп шығам. Өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша әр түрлі етіп самсаны түйуге болады. Міне, барлық самсаларды түйіп болдық. Енді бізге бір жұмыртқа керек. Мен ағында сарысында пайдаланамын. Жақсылап вилкамен араластырып аламыз. Содан соң осындай щеткінің көмегімен самсаның бетіне жұмыртқамызды жағып шығамыз. Менде мынандай ақ қара күнжіт бар. Соны самсаның бетіне кішкенеден сеуіп шығамын. Ол міндетті емес, үйлеріңізді болса, осылай сеуіп жасауға болады. Міне самсамызды енді духовкада 180 градуста пісіріп аламыз.
Міне самсамыз дайын болды. Қараңыздар, түсі өте әдемі. Көмпиіп, жұмсақ болып піскені көрініп тұр. Өздеріңіз самса жасайтын болсаңыздар, қонақ шақырғанда немесе үйде осындай күнделікті самса пісірсеңіздер, міндетті түрде осы рецептпен жасаңыздар. Бірінші рет жасағаннан сәтті шығады. Наны жұмсақ болады. Ішіндегі салмасы өте сочный, дәмді болып пісіп шығады. Сондықтан да осы рецептпен міндетті түрде жасаңыздар. Сіздерге менің рецептім ұнаса, комментария қалдырып кетіңіздер, лайк басып кетіңіздер. Сіздерге көп-көп рахмет, видеоны соңына шейін тамашалағандарыңыз үшін.